Сәлематсыздар ма оқушылар? Қазақ тілі сабағы. Бүгінгі сабақтың тақырыбы дара және күрделі зат есім. Бүгінгі сабақта дара және күрделі зат есімдерді таба аласың. 75-ші жаттығуға қарайық. Суреттердің көмегімен ертегіні құрастырып көр. Ертегіні: бірде аң патшасы арыстан ормандағы аңдарды жинап алыпты. Оларға үлкен жарыс өткізілетінін хабарлап, жарыстың талаптарын түсіндіріпті деген сөйлемдерден баста. Енді әрі өздеріңіз жалғастырып көріңіздер. Оған олар жетем демеші мен демала тұрайын, яғни ол кімнің сөзі? Жолбарыстың сөзін кіргізесіздер. Мәреге қайтсем бірінші жетемін деген кімнің сөзі? Не қосаяқтың сөзі, не мүйізтұмсыққа жатқызуға болады. Енді әрі өздеріңіз құрастырыңыздар. Сұрақ сіздерге: жарысқа қандай аңдар қатысты? Қандай аңдар қатысты? Жолбарыс қатысты, сосын мүйізтұмсық, жақсы, қосаяқ, Мәреге олардың қайсы бұрын жетті деп ойлайсың? Кәнеке, қайсы бірінші жетті деп ойлайсыңдар? Қосаяқ деп ойлайсыздар ма? Жақсы. Келесі: суреттегі аңдардың қайсы азайып кетті деп ойлайсың? Кәне қарайық. Жолбарыс. Жолбарысты қалай ойлайсыздар оқушылар? Ол аң, яғни азайып кетуге дайын тұр. Сондықтан да ол қандай кітапқа енгізілген? Қызыл кітапқа. Оның барлық түрі қорғауға алынып, халықаралық табиғат қорғау одағының қызыл кітабына енгізілген. Яғни жолбарысты қазақ халқы ежелден күштіліктің символы санаған. Тағы да мүйізтұмсық ше. Мүйізтұмсық та бізде оқушылар қандай? Ол да азайып келе жатыр екен. Мүйізтұмсықтар тропиктік ормандар мен саванналарда мекендейді. Олардың аяқтары қысқа, мықты, үш ашалы. Құйрығы шашағы ұзын қылдардан тұрады. Көзі нашар көреді. Бірақ иіс сезу органы жақсы дамыған. Ол әрқашанда жыбымен жүреді. Мүйізтұмсықтардың жылдан жылға саны азаюда. Барлық түрі халықаралық табиғат қорғау одағының қызыл кітабына енгізілген. Келесі қосаяқты қарайық. Ал қосаяқ ше? Дұрыс оқушылар, ол да дәл басқа жануарлар сияқты жаңағы айтып кеткен. Олар да қандай? Қазақстанның қызыл кітабына енгізілген. Қазақстанда оның неше? 9 туыстың 16 түрі мекендейді. Соның ішінде 4 түрі оқушылар қызыл кітапқа енгізілген екен. Енді қорғауға алынған тағы қандай аң құстарды білесіздер? Алтай арқары, Қазақстан арқары, қызыл қасқыр, қабылан, Түркістан сілеусіні, қар барысы, жақсы. Келесі тапсырмаға қарайық. 76-шы жаттығу. Көп нүктенің орнына күрделі зат есімдерді тауып жаз дейді. Кәнеке, аңдар, құстар, өсімдіктер, жер, су аттары. Күрделі зат есім дегеніміз, яғни екі немесе одан да көп түбірден тұратын зат есімдер. Қарайық. Аңдар: жолбарыс, яғни жол және барыс, тау ешкі, ақбөкен. Міне. Құстар: аққу, көк құтан, қара торғай. Өсімдіктер: итмұрын, көкжалбыз, қазжуа. Жер, су аттары: Талдықорған, Көкшетау, Сырдария. Жақсы. Келесі 77-ші жаттығуға қарайық. Көп нүктенің орнына тиісті сөздерді қойып санамақты оқы. Кәнеке, сөздерді, яғни біз сіздермен оң жақтан аламыз. 1 дегенім білім, 2 дегенім елім, 3 дегенім үкі, 4 дегенім түлкі, 5 дегенім балта, 6 дегенім алқа, 7 дегенім желке, 8 дегенім серке, 9 дегенім тарақ, 10 дегенім орақ, 11
қара жұмбақ. Енді сіздерге тапсырма. Санамақтағы зат есімдерді тап. Яғни зат есімдер қайсы? Білім, елім, үкі, түлкі, балта, алқа, желке, серке, тарақ, орақ, бұлар және жұмбақ. Бұлардың барлығы да зат есімдер. Келесі 78-ші жаттығуға қарайық. Мәтінді көшіріп жаз. Құстардың ең ірісі түйеқұс. Оның биіктігі 2 метрден асады. Аяғы 2 саусақты. Қанаты қысқа. Тапсырма. Мәтіннен зат есімдерді тап. Олардың дара немесе күрделі екенін айтқан екен. Құстардың ең ірісі түйеқұс. Мұнда құстардың түйеқұс. Құстардың деген зат есім, бұл бізде дара ма, күрделі ма? Дара. Түйеқұс күрделі, себебі ол екі түбірден тұрады, түйе және құс. Келесі. Аяғы 2 саусақты. Не? Аяғы, дұрыс айтасыздар. Дара ма, әлде күрделі ма? Дара зат есім. Және саусақты. Саусақ, дара. Келесі. Қанаты қысқа. Қанаты. Дара зат есім. Жақсы, келесі тапсырма. Сандарды алып тастап, әріптерді ретімен оқып көр. Яғни бірді алып тастаймыз, сонда ба, 2, 3, 5 алып тастаймыз, л, бал, 4 алып тастаймыз, м, балм, 7 алып тастаймыз, о, балмы, 6 алып тастаймыз, з, балмұз, 0 алып тастаймыз, д, балмұзд, 8 алып тастаймыз, ақ, балмұздақ, 9, 10 алып тастаймыз. Сонда қандай сөз шықты? Балмұздақ. Оқушылар, балмұздақ бізде зат есім. Не? Балмұздақ. Енді ол дара зат есім бе, әлде күрделі зат есім бе? Әрине, ол бізде күрделі зат есім, себебі ол 2 түбірден тұрады. Бал және мұздақ, мұз. Келесі 80-ші жаттығу. Өлеңді жатқа жаз. Күн күркіреп, себелеп, жаңбыр жауып басылды. Көкжиекке керемет, кемпір қосақ асылды. Енді бұл жерде сіздерге дара зат есімнің астын 1 сызықпен, күрделі зат есімнің астын 2 сызықпен сызамыз. Қане көрейік. Күн зат есім, ол бізде дара. Келесі жаңбыр. Дара зат есім. Көкжиекке. Қандай зат есім? Күрделі ме әлде дара ма? Күрделі, себебі көк және жиек. Келесі кемпір қосақ. Қалай ойлайсыздар? Кемпір қосақ дара зат есім бе, әлде күрделі ме? Күрделі зат есім, ендеше оның да астын 2 сызықпен сызамыз. Кемпір және қосақ деген 2 сөзден тұрады. Оқушылар, енді осы өлеңде көкжиек деген сөз бар. Көкжиек дегеніміз не? Көкжиек аспан мен жердің көз жететіндей қашықтағы түйіскен жері. Келесі тапсырма 81-ші жаттығу. Сыңарын тап ойыны. Кәнеке, бірінші сөз, яғни оң жақ пен сол жақты сәйкестендіреміз. Жол, құйрық, бақа, барыс, кәсіп. Қандай? Жол, барыс. Келесі өнер. Өнер, кәсіп. Тас, бақа. Егеу, құйрық. Жарайсыздар оқушылар. Осымен біздің бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.